Сәлеметсіздер ме оқушылар, сіздер мен Заңғар ағай. Бүгінгі видеомызда математика 6-шы сынып бөлім бойынша жиынтық бақылаудың 2-ші бөліміне келдік. Бұл бізде рационал сандар және оларға амалдар қолдану тақырыбы болып табылады. Сонымен әдеттегідей мен бір көрерменіме бажыбысына көмектесетін боламын. Ол үшін мына шарттарды орындайсыздар. Лайк басу, каналға жазылу, бірнеше комментарийлер қалдырып, достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар. Сонда bir o körürmenime kömektesetim olamın. Jalpı Instagram parakşama jazılınızlar, revizitorluk sıraqlarınız boğatın olsa, mına WhatsApp nömerge koysanızlar boğuladı. Sosun keyin, men özümden platformam jayla aytım gelip otur, mına silteme boyunca, menin videolarım aslında kezgelinde o silteme bar, kırıp, menin platformamda qarasanızlar boğadı. Töbesinde mına kitaptarın suretin basıp, özümüze kerekti kitap tandaymız. Bizde mına o kitapmen okuyumuz oy kazır 6-sını Vatamura. Осыны бастаңыздар 90 бойынша бөлінеді. Екінші 90-нан бастап осы платформаға салынатын болады есептер балалар. Сондықтан қазірден бастап жеңілдікпен платформаға тіркеліп алыңыздар. Мысалы, бірінші 90 тақырып бойынша өздеріңізге керекті есептерді қарасаңыздар болады. Сонымен ары қарай жалғастырайық. Сұрақтар бірінші нұсқа, бұл жерде нұсқа болып бөлінбейді. Екінші нұсқа қайда деп жүрмеңіздер. Сұрақтар бәрібір де өзгертіледі. Мұғалімдеріңіз өзгертіп береді бұны. Сондықтан қазір түсініп алыңыздар, видеоны мұқият соңына дейін қарап, сонда өзіңізге келген нұсқаларды шығара алатын боласыз. Бастайық. Бірінші сұрақ, мына жерде берілген сандардың қай жиындарда жататынын анықтап, осы сандарды сызбаның ішіне орналастырыңыздар дейді. Бірінші айту керек нәрсе бұл жерде n. N дегеніміз натурал сандар. Natural sandar dediğimiz birden bastalatın sandar. 1, 2, 3, 4, eşkanday da ötürmen jazılatın, bölcek sanmen jazılatın sandar bu jere kirmeydi. 10'lık bölcek sandar men, jay bölcek sandar kirmeydi. Mesela karanızlar, jalğız 5 degen san gana. Ya, mesela sınıpta 5 oquşu, sınıpta 5.1 oquşu deyip ayta almaymız, sınıpta minus 4.1 oquşu deyip ayta almaymız, sonuqtan biz sanavğa boğatın jalğız natural san bu jere 5 bolıp tır meneke. Endi kelesi bütün san. Bütün san dediğimiz ol, sol natural sandar kiret. Soğan karama karsa sandar i 0 sanı osu bütün sandara kiret. Mesela 0 sanı osu bütün sandara kiret. Minus 27 eşkandaydı ötürü jok koy. Ötürü jene bölşek bolmasa boldı. Minus tanbası kere biret. Yani minus 9 da osu san kiret. Ötürü men bölşek tanbası bolmasa boldı. Minus 213 mene ötürü jok. Jene de bold basa kirmeydi. Z degenge 0 sanı i ötürü nemese bölşek sanı jok sandar kiredi. Mineki. Енді Q-ға соның қалғандарын бәрі кіреді. Минус 4.1 бөлшек саны, минус 1.8 ондық бөлшек саны, 5.1 ондық бөлшек саны, и минус 2.48 бөлшек саны, минус 5.6 бөлшек саны осы Q, яғни рационал сандарға кіреді. Мінекі суретін осылай саласыздар. Жаттап алыңыздар. Натурал сандарға санауға болатын бірден бастап сандар Z бүтін сандарға ters таңбалы сандар 0 саны и жаңағы оң таңбалы сандар келеді. Бұяқа тек минус таңбалар өтірісіз жазасыздар. Сыртына өтірмен и бөлшекпен жазылғандар жазасыздар. Жақсы, сонымен бірінші сұрақ түсінікті болды ма? Комментарияға жазыңыздар, мен екіншісіне өтейін. C нүктесі AB кесіндісінің ортасы. Егер C -3 болса, B 1 болса, A нүктесінің координаталарын салыңыз дейді. Қараңыз, суретке қараңыз. Сүретін салайық, мына жерде 0 болса, біз былай істейік. Мынаны 1 деп алайық, мынаны 2 деп алайық. Суретте көрініп тұр ма екен, мына 1, мына 2. Мынау бізде минус 1 болсын, мынау бізде минус 2 болсын, мынау бізде минус 3 болсын, мынау бізде минус 4 болсын, мынау бізде минус 5 болсын, мынау бізде минус 6 болсын, мынау бізде минус 7. Бірлік кесінді деп мен 2 клетканы, яғни 2 тор өзді алдым. C нүктесі AB кесіндісінің ортасы ол қалай болады қараңыздар, мысалы AB кесіндісі болса, осы C нүктесі сол AB кесіндісінің ортасы дейді. Дәл ортасында C орналасады. Яғни мына жерде AC мен CB кесінділері бірдей болады деген сөз ғой, мағынасына назар аударыңыздар. Енді қарайық. C минус 3 дейді. Минус 3-ке барамыз да C деп қоямыз. B 1 дейді. Мына жерге барамыз да 1 деп қоямыз. Енді қарайық. Жаңа айттым ғой. Ой, 1 деп қоймаймыз ана жерге. Біз ол жерге B деп қоямыз. Жаңа айттым ғой, CB AC-ға тең. Біз A-ны табайық. CB-ның арақашықтығын табасыздар. 1, 2, 3, 4. Көріп тұрсыздар ма? 4 бірлік жүрдім. Тағы да санайық. 1, 2, 3, 4. Мінекей. 1, 2, 3, 4. Енді былай қарай 1, 2, 3, 4 жүреміз ғой A-ны табу үшін. 1, 2, 3, 4. Яғни A нүктесі минус 7-де орналасады екен.
Міне А нүктесінің координатасын тап деді ма? Біз таптық. А нүктесінікі минус 7 болады. Міне осылай орындайсыздар балалар. А нүктесі минус 7 болады. Так, түсінікті болды деп ойлаймын. Түсінікті болса комментарияға жазыңыздар. Келесі тапсырмаға өтейік. Келесі тапсырмада есептеңіз дейді. Бірнеше тапсырмалар берілген. Сол біріншісіне қараңыздар. Біріншісінде бізде 3.7 қосылған минус 2.5. Бірінші жақшаны ашып аламыз. Егер жақшаның алдында плюс таңбасы тұратын болса, онда мына таңба өзгермейді. Сол өзі жазылады. Мінекей. Минус 2.5 деді ма? Сол минус 2.5-тің өзі жазылады. Егер алдында плюс таңбасы тұрса. Сонда 3.7, 2.2 болады. Екіншісі, минус 5.7 азайтылған минус 6.12. Қараңыздар, енді бұл жерде қандай жағдай болып тұр. Жақшаның алдында минус таңбасы тұратын болса, мына өзгереді. Мына минус 6.12 бізде плюс 6.12 емес, 112 болып табылады. Егер таңбалар әртүрлі болатын болса, мына минус, мына плюс болып әртүрлі болатын болса, ол таңбаларға қарамай, сіздер азайтасыздар. 6.12-ден азайтасыздар 5.7-ні. Болады 0.42. 0.42. И осы модуль үлкеннің таңбасын қоясыздар. Бұл жерде модуль 6.12 үлкен, осының таңбасы плюс болса, осы плюс күйінше қалады. Таңбалар әртүрлі болса, азайтасыздар балалар, қысқаша айтқан кезде. Таңбалар бірдей болса қосасыздар. Үшіншісіне қарайық. Минус 5.7 қосылған модульдің ішінде минус 13.3. Модульдің ішінен әр қашанда оң таңбалы саны шығады. Модульді алып тастайсыздар. Оң таңбалы қыл өзін жазасыздар. Міне алдында мына жақта плюс тұрса, сол плюстің өзі жазылады. Мына жерде қандай таңба тұрса, мына жерге сол таңба жазылады балалар. Тағы да көріп тұрғандарыңыздай таңбалар әртүрлі. Біреуінің таңбасы минус, біреуінің таңбасы плюс. Бұндай жағдайда азайтамыз. 13.3-тен 5.7-ні азайтамыз. 7.6. 7.6. Тағы да 13.3-тің модулі үлкен, сондықтан осы плюс таңбасы қалады. Мінекей. Егер минус болса, неге минус қоятын едік. Міне балалар таңбалармен жұмыс түсінікті болды деп ойлаймын. Егер де қайталау керек болса, сіздерге айта кетейін. Мысалы A плюс B. Осы екеуін қосатын болсақ, егер таңбалары бірдей болатын болса, қосасыздар. Мысалы, минус А, минус Б. Онда екеуін қосасыздар. Екі санда и алдына минус таңбасын қойып қоясыздар. Жаңа айтқанда, екеуін таңбалары әртүрлі болатын болса, онда сіздер жаңағы модуль үлкенінен модуль күшін азайтып, модуль үлкеннің таңбасын қоясыздар. Үшінші тапсырма түсінікті болды ма? Комментарияға жазыңыздар. Мен келесісіне өтейін. Келесі төртінші сұрақ. А, Б, С, Д нүктелері координаталық түзуде тізбектеле орналасқан. А нүктесінің координатасы минус 2, Б нүктесінің координатасы 4 нүктелерінің координаталары берілген дейді. А, Б. Мына жерде балалар А, Б модульде болса, А, Б кесіндісінің ұзындығын айтып отыр бізге. А, Б кесіндісінің ұзындығы Б, С кесіндісінің ұзындығынан 3 есе үлкен дейді. Ал Б, С кесіндісі бізде С, Д кесіндісінен 2 есе үлкен дейді. А-ды ұзындығын, яғни А-ды ұзындығын табыңыз деп тұр кесінсін. Так, қараңыздар, өте қызық есеп, бірақ өте оңай есеп, бұны қалай шығарады? Бірінші, А-ды кесіндісінің ұзындығын табу алуымыз керек. Мына екеуінің координаталарын берді ғой бізге. Олардың ұзындығын табу алуымыз керек. Егер таңбалары әртүрлі болатын болса, екеуін қоса саласыздар. Ұзындығын табу үшін 2-ге 4-ті қоса саласыздар, таңбаларына қарамай модульдерін қоса саласыздар. Яғни 4-ке 2-ні қосасыздар, 6 ұзындығы 6. Егер шатасатын болсаңыздар, өздеріңіз сызыңыздар. Жылдам, жылдам, бүйтіп, черновекке сызыңыздар. Минус 2, минус 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 деген сияқ кете береді, олай минус 3. Енді қараңыздар, бізге не керек? Бізге А бі керек. А минус 2 ма? Қойыңыздар. Б 4 па? 4-ке бар бұны қойыңыздар. Қанша? 1, 2, 3, 4, 5, 6 бірлік. Көріңіздер ме? А-Б кесіндісінің ұзындығы демек 6 деген сөз біздің жағдайымызда. Міне. Ал бұлай есептемей-ақ, бұлай сызбай-ақ тапқыларыңыз келсе, таңбаларына қарайсыздар. Егер таңбалары әр түрлі болса, біреуі 0-дің сол жағында, біреуі 0-дің оң жағында жатады деген сөз ғой, онда модульдерін қоса саласыздар. Мінекей, қостық қой 2-ке, 4-ті. Ал таңбалары бірдей болатын болса, модульдерін азайтасыздар. 0-дің оң жағына немесе сол жағына жатады деген сөз. Түсінікті ғой, біздің жағдайымызда таңбасы әртүрлі. Біз қосамыз 2-ге 4-ті. Бітті, 6 болады.
Енді мына теңдеуге көшеміз. Мен теңдеуге қараңыздар. AB бізде 6 шықты ғой. 6 тең 3 BC. Сонда BC кесінісінің ұзындығы, BC кесінісінің ұзындығы 6-ны 3-ке бөлсек 2 болады. Мінекі. BC кесінісінің ұзындығы 2. Енді BC-ны табатын болсақ, біз мына нені табамыз ғой CD-ны. BC-ның 2 болды. 2 көбейтілген CD 2-ні 2-ке бөлсе 1. CD кесінісінің ұзындығы 1 деген сөз мінекі. Болды, орын-орнына қойық, қараңыздар. CD кесіндісінің ұзындығы бізде 1 болды. Ал BC кесіндісінің ұзындығы мына жері 2 болды. Ал AB кесіндісі жаңа таптық, біз қанша болды? AB кесіндісінің ұзындығы 6. Сұрақ не? Сұрақ A-дан табу. A-дан бастап D-ға шейін табу. Оның барлығын қосамыз. 6 қосу 2 қосу 1 бізде болады 9. AD кесіндісінің ұзындығы бізде 9 бірлік деп жауап бересіздер. Міне осындай қызық есеп, оп-оңай тапсырма берілген, жақсылап оқып, мына жерде сіздерге сандарын, цифрларын ауыстырып береді. Сондықтан, осыны қарап, сандарын қойып шығарсаңыздар болады. Түсінікті болды деп ойлаймын. Сонымен бітті, 4 тапсырманың барлығын сіздерге көрсеттім. Мына конкурсты ұмытып кетпеңіздер, шарттарды орындауға тырысыңыздар. Видеода шыққан рекламалар болсын, видеоның өзін болсын толық қарайтын болсаңыздар, менің видеома жақсы көмектеседі. Сонымен видео аяқталды. Көргендеріңізге көп-көп рахмет. Келесі кездескенше.